Не мынау? Айттық қой саған жұмысқа ерте келеміз деп. Тамағың дайын емес. Құй енді шайыңды. Отыр балам. Әке, атам қайда? Атаң, не қыласың атаң? Менің ішім пысты, атамды көргім келеді. Атаң рахаттанып демалып жатыр. Сұрай берме атаң. Ол әлгі сіздер айтқан қарттар үйінде ма? Ол жер жақсы шығар. Дұрыс айтасың, балам. Ол жер жақсы жер. Атаң рахаттанып демалып жатыр. Атаңның жағдайы жақсы. 3 мезгіл тамағын беріп жатыр. Денсаулығына қарап жатыр. Ішіп пыспайды, зерікпейді. Қасында өз сияқты адамдар бар. Солармен сөйлеседі, әңгімелеседі. Бір сөзбен айтқанда, атаның жағдайы жақсы. Енді есесіне ана бір бөлме босады. Ол бөлме енді сенікі, балам. Саған да жақсы емес па? Атаңа да жақсы, саған да жақсы, а? Шай іш, балам. Шіркін, мен де тезірек ер жетсем ғой. Неге олай айттың, балам? Мен де сізді қарттар үйіне апарып тастайтын едім, рахаттанып өмір сүретін едіңіз.